Түркістан қаласының экологиялық ахуалын тұрақтандыру және қолайлы климат қалыптастыру мақсатында қала аумағында апта сайын сенбілік ұйымдастырылды. Бұл аптаның сенбісінде әдеттегідей тазалық жұмыстары жасалынып, еріктілер мен мемлекеттік қызметкерлер тартылды. Сенбілікке қатысушылар сондай-ақ қала шетіндегі Қарайшық өзенінің айналасына тазалық жұмыстарымен қатар көгалдандыруды да қоса атқарды. Сонымен қатар сенбілік барысында Түркістан қаласын толықтай қорғаштайтын жасыл белдеудің жағдайы таныстырылды. Сенбілік тазалау ешқашан мерзімі аяқталмайтын іс-шара, ал Түркістан қаласында бұл жұмыстар 32 секторға бөліну арқылы үздіксіз жалғасуда. Бұл бастаманы көтерген облыстық қоғамдық даму басқармасы, Нұр Отан партиясы Түркістан облыстық филиалы мен үкіметтік емес ұйымдар және ерікті жастар болатын. Қаланы жасыл желекке айналдыру мақсатында бұл аптаның сенбісінде 700 азамат сенбілікке шықты. Олардың қатарында мемлекеттік қызметкерлер мен орман шаруашылығының мамандары және ерікті жастар да бар. Бүгін сенбілік Қарашық өзенінің аумағында болып, көгалдандыру мен ағаштарды суару жұмыстары жасалды. Бұл атқарылып жатқан істер дәл осы Қарашық өзенінің бойында 5 секторға бөліну арқылы жүзеге асты. Біздің қазір сонды әдетке айналған әр субата сенбілік сайын Түркістан қаласын жасыл қалаға айналдыру үшін кәрі демей, жас демей барлығы әр субатадың осылай шығып біздің сенбілікте жұмыс жасап жатыр. Ондағы мақсат, мына біздің Түркістан территориясы аймағы бұрыннан жаңағы күн ыстық болады, жазда жанды елдің арасында күнге ысып жүре алмайтын жағдайда енді ауаны өзгерту үшін қаланың ішінде жақсы каналдар, арықтар, артезан құдығы қазылып көптеген тірлік істеліп жатыр. Енді қаланың маңайында да сонда жасыл ағашты егіп жасылдандыру мақсатында Астана қаласында мысалы қандай жұмыс істесе бұл жерде де сонда жұмыс істелінбек. Мақсат біздің жанындегі Түркістан бұрын қарағанда ауа райын сәл бұсыр өзгерту. Шыл ыстық болмай бұрын 50 градусқа дейін барса енді құда қаласа 30-25 мың айында болса халықтың жүруіне, демалуына, жұмыс істеуіне үлкен жағдай болады. Мақсат біреу қайтсек Түркістан қаласын біздің жанындегі облыс орталығы болғаннан кейін бұл соған сай болу керек. Сай болу үшін біздің халқымыз барлығы түгел осында қызмет істеп халық ел үшін аянбай еңбек етуіміз керек деп біз басқасында пәленде қырып тастамасақ та өзіміздің ақылымызды, ойымызды, тәжірибемізді айтып жастармен бірге жүрген жағдайымыз бар. Айналайындар, Түркістан облысын көгалдандыру жобасына сәйкес биыл 180 мың түп ағаш егу жоспарланып, бүгінгі күні 130 мың данасы егілген. Облыс орталығын көркейту жұмыстары да ары қарай жалғасын таба бермек. 2020 жылы қала ішіне 250 мың көшет отырғызу жоспарда бар. Бұл жұмыстар әрине Түркістан облыстық табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының мойнында. Аталған басқарма бүгінгі таңда облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев тапсырған жасыл аймақты жүзеге асыруда. Жасыл аймақ жайында толығырақ айтатын болсақ, бұл Түркістан қаласының аумағын түгелімен қоршайтын белдеу. Белдеудің аумағы 7700 гектар. 2019 жыл мен 2022 жылдар аралығында бұл аймаққа 3,5 миллион түп ағаш отырғызу жоспарланған. Биыл оның 2300 гектарына 628 мың түп ағаш егіледі деп жоспарлануда. Келесі жылы 2400 гектарға 1 миллион дана, 2021-2022 жылдары 3000 гектарға 1 миллион 900 мың данасы егіледі деген жоспар бар. Жасыл аймаққа қазір бөлінген жер 2000 гектарда жер бөлінді. Біз осы былтыр күзден бастап, биылғы көктемнен бастап ағаш егуді бастадық. Жалпы 300 гектар тұқымбаққа бөлінген. Ол үш тұқымбақтың жері осы жерде. Қазір тұқымбақта да көшеттер егіліп жатыр. Ал енді мына рекреациялық аймақтарға мына жаңағы түбін тамырымен алып келіп отырғызулар басталып кетті. 15 қазаннан бастап біз отырғызып жатырмыз. Бүгінгі күнге дейін 400 мыңдай көшет алып келініп егілді. Бұл мақсат мына Түркістан қаласының айналасын, қасиетті қаламыз соның айналасын жасыл желекке бөлендіру, әрі табиғатқа, жаңағы қалаға жел бар, барлық эрозиялардан қаланың айналасын сақтау үшін жасалып жатқан тірліктер. Жасыл аймақта қарағай, қарағаш, айлан, калифорния, жиде, өрік, алма, алша, кілең, тағы басқа да ағаштар отырғызылуда. Ал бұл ағаштардың көшеттері ешқайдан сатып әкелінбейді. Түркістан облысының аудандарынан жеткізілген. Алдағы уақытта облыстың барлық өңіріне қажетті көшеттер дәл осы жерде өсірілетін болады. Және бұл жасыл аймаққа бөлінген қаржының барлығы қоршауға, қорғауға жұмсалады деп жоспарланған.
Жалпы бұл ана секторда атқақ питомник қанақаз қаржы бөлініп отыр. Техникасы жаңартылу арқылы, сөйгі қардандыр ұйымдастырылу. Ал жалпы бүгінгі атқылыққан аудандық лесхоздардың күшімен егіліп атында қалған 4 секторда. 5-ін секторда ол питомникке арнайы жа көрдіңіздір технология сақтала отырып, сөйгіден жаңағы өзі семейкісіменен тиісті технологияларын алып бастыр отыра, сөйгерге жа питомникке қаржы бөлініп отыр. Тек питомникке ғана бүгінгі да қаржы бөлім, сонарға дамыту мақсатында, жұмыс лесополосаның жаңағыдай қоршау мәселесін, оны жаңағыдай ұғыт жасау келешекте, бұл екісі бұқты дейіп шығып кетеді. Одан кейін мынау келешекте мынау біз облыс тасымасының қалай мағының мынау қарашық өзенінің екінші бетіне қарай ауысамыз келесі жылы. И жаңағы қаржы жұмсалған тек қоршау, соларды жаңағыдай келешекте біз мынау фазан, басқа да құс өнімдерін осы жерге жіберіп, мынау уже бұл арнайы жаңағы қорғалатын аймақ болады. Сонда жаңағыдай малдың жаңағыдай басқа да жаңағыдай бір өрттерден сақтау үшін арнайы күзетшілер тұруына, су жүйелерін жүргізуге, қоршауына және питомникті дамытуға ғана қаржы бөлініп отыр. Қалған бәрі ауданның өзінің осы тиісті лесхоздардың үйлестіру арқылы облыс тасымасының жаңағы этап-этабымен отыратын штаб отырыстарының негізінде осы үлкен жұмыс атқарылатын болады. Аруна Пернебек, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.